Сәлеметсізбе, балалар. Сіздер Алдаркөсе кім екенін білесіздер ме? Бұл қазақ ауыз әдебиетінің ең танымал кейіпкерлерінің бірі. Алдаркөсе ақылды айлакердің, зерделі қудың жиынтық бейнесі. Оның мақсаты сараң байды, пайда күнем саудагерді, озбыр ханды әжуа ету және өзінің асқан айлакерлігі арқылы мұратына жетіп отырады. Алдаркөсенің бұл әрекетін халық айыптамайды, қайта құптап, қошеметтеп отырады. Өйткені ол әділетсіз билік иелерінен қиянат, қорлық көрген қарапайым халықтың өкілі. Күн сайын таңда Алдаркөсе жылы жүзбен қарсы алып, домбыра тартып, көңілді әндерін шырқайды. Мен алдармын, алдармын, сақалымды талдармын, сақал түгілі мұртта жоқ, шайтанды да алдадым. Сосы жерде өсемін, сондықтан да көсемін. Мен алдармын, алдармын, ағасымын балалардың. Ақылы жоқ, сөзі көп, теңдесімін шалдардың. Еңбек сүйгіш қазақ халқы өзінің сүйіктісі Алдаркөсе туралы көп деген әндер мен аңыздар айтты. Кім білет, мүмкін бұл аңыз емес, шындық шығар. Қазір сіздерге Алдаркөсе өте ашкөз, бір байды қалай алдағаны туралы шағын үзіндіні көруді ұсынамын. Салам алейкум. Салам. Ты кто такой? Я Алдаркөсе. Что? Алдаркөсе? Безбородый обманщик. А ну-ка, обмани меня. Обмани. Не могу, бай. Я забыл дома книгу, по которой обманываю. О. Ах, какой красивый у тебя конь. Вот если ты дашь мне своего скакуна, то я мигом привезу книгу и попробую тебя обмануть. Книгу. Интересно. Ну как, бай, согласен ты на это, а? Ну, даешь? Ладно. Ладно, бери коня. Книга. Интересно. Интересно. Ну, а ты пока подержи моего быка. Да смотри, чтоб не убежал. Интересно. Интересно. А ты лежи смирно. Лежи смирно. Ну вот, бай, я тебя и обманул. Что? Ах ты, безбородый обманщик, ах ты, голь перекатная. А ты, дорога, ты разбойник. Стой, стой, тебе говорят, стой, стой. Стой, держите его. Тапқыр кедей адам туралы мультфильмді 1975 жылы Қазақфильм киностудиясы жасаған қоюшы режиссер Иван Сонисон. Алдаркөсе белгілі бір дәрежеде Робин Гуд. Бұл ағылшын эпосының кейіпкері. Сондай-ақ ол байлардан ақша алып кедейлерге берді. Бірақ Алдаркөсенің қаруы садақпен жебе емес, өткір сөз бен ақыл болды. Алдаркөсе қырғыз, өзбек, қарақалпақ, түркмен сияқты түркі тілдес әдебиетіне ортақ тұлға. Бұл Алдаркөсе жайындағы аңыз әңгімелердің ежелден келе жатқан көнелігін, әлеуметтік мәнділігін көрсетеді. Оны өмірде болғанын, қай заманда өмір сүргенін дәлелдейтін тарихи дерегі жоқ. Алдаркөсе бейнесі қазақ театр және кино өнері туындыларында да көрініс тапқан. Шахмет Хусаинов Алдаркөсенің пьесасын және Алдаркөсе фильмінің сценарийін жазған. Айтпақшы, армян халқында Полупоги, араб халқында Джоха, шығыс халықтарында Ходжа Насреддин атты біздің Алдаркөсеге ұқсас кейіпкерлер бар. Алдаркөсе байларды алдағанымен оның жүрегі шындыққа және мейірімділікке толы. Алдаркөсе өз халқының қорғаушысы. Ендеше, балалар, осымен біздің ертегіміз өз мәресіне жетті. Келесі кездескенше, сау болыңыздар.